Саламатсыздар ма, окуучулар, 7-сынып алгебра китабынын 3/127 себин чыгарайык. Бизге А, Б, С жана де Д нүктөлөрү берилипти. Осу нүктөлөрдүн кайсысы 1-чи жана де 2-чи графиктин, ягъни функцияда графигинде жатады деп бизден сураган. Эндеше биз аны кайтемиз тексеребиз. 3/127 себин. Бизге А нүктөсү 2 жана де 4 деп берилген. Ал энди осу А нүктөсүн биз тексерип көрөйүк. Бірінші функция бізде y тең болады. 2-ден 1-дің x-тің 3 дәрежесі деп берілген. X-тің бірінші санды x десек, екінші санды y дейміз. Егер x-тің орнына 2-ні қойған кезде, y-іміз 4 шығу керек екен. Тексереміз. 2-ден 1 көбейту x-тің орнына 2-ні қоямыз және де 3 дәрежесін жазамыз. 2-ден 1 көбейту 2-нің 3 дәрежесі 8. 2-ді қысқарып 4. Яғни біздің А нүктесі бірінші функцияда жатады. Ал енді екінші функцияда жатам екен тексереміз. Y тең болады минус 2-ден 1 x-тің 3 дәрежесі. Тең минус 2-ден 1 көбейту x-тің орнына 2-ні қоямыз және 3 дәрежесін береміз. Минус 2-ден 1 көбейту 8. 2-ін қысқартатын болсақ алдында минус бар, минус 4. Бізден плюс 4 берілген, сондықтан бұл жатпайды. Сын графиктің бойында жатпайды. Келесі, бізге келесі нүкте Б нүктесі. Минус 2 және де 4. Бірінші санымыз x болса, екінші санымыз y. Бірінші функцияны тексеріп көрейік алдымен. Y тең болады 2-ден 1. X-тің 3 дәрежесі тең. 2-ден 1 көбейту x-тің орнына минус 2-ні қоямыз. Және де оған 3 дәреже жібереміз. 2-ден 1 көбейту минус 2-нің 3 дәрежесі минус 8. 2-ді қысқарып минус 4 болады. Бірақ бізден плюс 4 шығу керек еді, я? Минус 4 шығып қалды, сондықтан бұл жатпайды. Жатпайды деп жазамыз. Келесі екінші функцияны тексеріп көрейік. Y тең болады. Минус 2-ден 1, x-тің 3 дәрежесі тең. Минус 2-ден 1 көбейту x-тің орнына минус 2-ні қоямыз, 3 дәрежесін береміз. Минус 2-ден 1 көбейту, минус 2-нің 3 дәрежесі минус 8. 2-ді де қандай сан? Минус сан. Минус пен минусты көбейтсек плюс болады. Яғни 2-ді қысқарып плюс 4. Бізде y-іміз плюс 4 шықты, сондықтан бұл жатады. Келесі біз С нүктесін тексерейік. Мына жерде артық құнын өшіреміз. С нүктесі бізге берілген минус 2 және де минус 4. Алдымен бірінші функцияны тексеріп көрейік. Y тең болады 2-ден 1, x-тің 3 дәрежесі тең. Бірінші санымыз 2, екінші санымыз y. 2-ден 1 көбейту x-тің орнына минус 2-нің 3 дәрежесін қоямыз. 2-ден 1 көбейту минус 2-нің 3 дәрежесі минус 8. 2-ді қысқарып минус 4 болады. Бізде y-іміз минус 4 шығыпты, сондықтан біздің С нүктесі бірінші графикке жатады. Екінші графикті тексерейік. Y тең болады минус 2-ден 1, x-тің 3 дәрежесі тең. Минус 2-ден 1 көбейту x-тің орнына минус 2-ні қоямыз және де оған 3 дәреже береміз. Минус 2-ден 1 көбейту минус 2-нің 3 дәрежесі минус 8. 2-ді минусса, минус пен минусты көбейтсек плюс болады. 2-8 қысқарып 4. Бізде минус 4 шығу керек еді, бірақ плюс 4 шығып тұр. Сондықтан бұл жатпайды. Жатпайды. Келесі, үшіншісі бізге қандай нүкте берілді? Төртіншісі Д нүктесі берілген, иә? 2 және де минус 4. Тексереміз алдымен бірінші графикке. Y тең болады 2-ден 1, x-тің 3 дәрежесі. 2-ден 1 көбейту x-тің орнына 2-ні қоямыз. 2-нің 3 дәрежесі болады. 2-ден 1 көбейту 2-нің 3 дәрежесі 8, қысқарып 4. Бізде минус 4 шығу керек еді, бірақ плюс 4 шығып тұр. Сондықтан бұл график бойына жатпайды. Екінші графикті тексеріп көрейік. Y тең болады минус 2-ден 1, x-тің 3 дәрежесі тең. Минус 2-ден 1 көбейту x-тің орнына 2-ні қоямыз және де 3 дәрежесін береміз. Минус 2-ден 1 көбейту 2-нің 3 дәрежесі 8. Біреу терсі сан, біреу оң сан.
Теріс сан мен оң санды көбейтсек, нәтижесі теріс сан болады. 2 мен 8 қысқарып, 4, яғни минус 4. Бізде минус 4 шығып тұр, сондықтан то нүктесі екінші графиктің бойында жатады. Бұл осылай шығарамыз, өте оңай есеп. Егер есеп түсінікті болса, түсінікті болды деп, комментария қалдырып лайк басуды ұмытпаңыздар.